деректерге сүйене кетсек, осы жер бетіндегі адамдар осыдан 3 миллион жыл бұрын пайда болды деп айтады. Ал Қазақстан жерінде бұл жаңағыдай 1 миллион жыл бұрын пайда болды. Ал енді алғашқы адамдар жаңағыдай мына Кения жерінен осындай қалай Африка жерінде пайда болды деп айтады алғашқы адамдарды. Содан кейін барып осы Қазақстан жеріне. Қазақстан жеріндегі алғашқы адамдардың пайда болуы бұл яғни 1 миллион жыл бұрын дедік. Бұл шамамен қай жерлерде десеңіз, бұл оңтүстік Қазақстан жерінде алғашқы адамдар пайда болған. Неге неліктен именно сол оңтүстік Қазақстаннан деп ойласаңыздар, негізден бізде экваторға жақын жатқан жер, бұл экватор деген ең ыстық жер ғой, осы недегі жер шарындағы экватор. Мысалы Африкаға экватордың бойына жатқандықтан Африка ыстық, күн түзу сол экваторға тіке түсетін болғандықтан. Ал енді осы оңтүстік Қазақстан экваторға басқа, солтүстік Қазақстан шығыс Қазақстанға қарағанда оңтүстік Қазақстан жақын болғандықтан алғашқы адамдар мысалы жаңағы Қаратау жерінде болды деп айтады, иә, оңтүстік Қазақстан жерінен табылды деп Қазақстандағы адамдар. Яғни есте сақтайтын нәрселеріңіз, бұл алғашқы адамдар 3 миллион жыл бұрын пайда болса, Қазақстан жерінде 1 миллион жыл бұрын пайда болды дейді. 1,5 миллион жыл бұрын дейді. Енді мысалға сіздерге сұрақ келуі мүмкін. Мысалға Кения жерінен табылған алғашқы адам қандай десе, сіздер епті адамды белгілейсіздер. Енді адамның мысалға даму деңгейі бір-бірінен кейін, яғни бірінші епті адам болса, одан кейін тік жүретін адам. Яғни адамның епті адамға қарағанда бұл адамның қаңқасы, яғни омыртқасы тік болғандықтан, адамның жүрісі тік болғандықтан тік жүретін адам деген атау алды. Бұл енді алғаш рет қаңқасы 1891 жылы Ява аралынан табылды деп айтады. Ол осыдан 1 миллион жыл бұрын өмір сүрген. Енді мысалы 1891-ді жаттай алмай жатсаңыздар, нөмен жаттап алыңыздар, 1991 жылы Қазақстан тәуелсіздік алды. 1891 жылы алғашқы мысалға жаңағыдай Ява аралынан Пятикандровтың қаңқасы табылды. Мысалы осылай байланыстырып жаттауларыңызға болады, егер де қиындық тудырып жатса. Енді бұл 1 миллион жыл бұрын өмір сүрген адам бұл. Содан кейін синантроп. Синантропты Қытай адамы деп айтады, себебі Қытай жерінен табылғандықтан. Бұл солтүстік Қытайдан табылған осыдан 500-200 мың жыл бұрын. Яғни адамның саданму кезеңі уже өсіп келе жатыр. Содан кейін неандерталдық деп айтады. Төртінші, яғни 5 түрлі адамды айтып жатыр ма, 5 түрлі кезеңнен неандерталдық. Бұл Германиядан табылған, оның өмір сүру мерзімі 140 мың жыл бұрын. Және де оқушылар, мына жерде сіздер зумнан нені сызып жатсыздар, маған кедергі келтірмеуіңізді сұраймын карандашпен. Осы неандерталдық адамның екіншісі бұл бала. Бұл бала Өзбекстандағы Тесіктас деген үңгірден табылды 1938 жылы. Яғни екі адам, біреуі Германиядан, екіншісі Өзбекстаннан, бұл кішкентай бала. Келесі адам бұл Кроманьон. Яғни немесе саналы адам деп айтады. Бұл Франция жерінен Кроманьон деген үңгірден табылғандықтан Кроманьон адамы деп аталады. Бұл 40-12 мың жыл бұрын. Яғни адам, мысалға епті адам, тік жүретін адам, Қытай адамы, неандерталь, саналы адам. Саналы адамның миы епті адамнан 3 есеге үлкен болды. Жақсы дамыған болды. Яғни көріп тұр, адам бірден адам болып туылған жоқ дейді, де? Мысалға егер де біз мысалға деректерге сіздің мектеп бағдарламасында мысалға біз енді адамның қайда болғанын нақты ешкім айтпайды, бірақ біз мектеп бағдарламасында бұл Чарльз Дарвиннің несі бойынша оқисыздар, иә, мысалға адамдар маймылдан жаралды, осылай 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 5 этаптан кейін осындай адамның мындай несі қалыптасты деп айтамыз. Мысалы осындай саналы адам. Енді епті адам, тік жүретін Қытай, неандерталь, кроманьон. Осы кестемен көрсетілген жылдарымен бірге байқасаңыздар, көбісі, мысалы, үшеуі өздерінің табылған жерлеріне байланысты атау алған. Сондықтан осы мысалға неандерталь деп, мысалға Германиядан табылған, кроманьон деп, сондай кроманьон деген үңгірден табылғасын. Осылай байланыстырып жаттап алыңыздар. Алғашқы адамдардың бойынша сіздерге айтатын нәрсе осы. Енді ол кездегі алғашқы адамдардың мысалға қалай қандай немен айналысты десеңіздер, қандай кәсіппен айналысты алғашқы адамдар? Сол кездегі адамдар, олардың кәсіптері қандай болды? Терімшілікпен. Терімшілікпен және
аңшылықпен айналысты. Жақсы, ол туралы да қазір мен толық айтып өтемін. Жалпы бүгін мен бүгін мен сіздермен бір талқылайтын тақырыптарымыз бұл жаңағыдай тас дәуірінің палеолит, мезолит, неолит және энеолит деген кезеңдерін айтамыз. Мысалы, міне, тас дәуіріндегі палеолиттің мерзімі көрсетілген сіздерге. Біздің заманымыздан бұрынғы 2,5 миллион жыл бұрын және 12 мың жыл бұрын аралығында палеолит. Содан кейін мезолит, 12-5 мезолит, 5-3 неолит. Осылай, қалай, әрине сіздерге жылдар қиындық тудыруы мүмкін, бірақ енді барынша жаттауға, барынша осы қалай байланыстырып болсын, әйтеуір бірден деп жаттауға тырысыңыздар. Себебі сіздерге бұл керек. Жақсы. Енді палеолит бізде екі жаңағыдай, ежелгі палеолит, орта палеолит және кейінгі палеолит дегеннен екі кезеңнен тұрады жаңағыдай. Ашер, Мусте, Алдове деген кезеңдерден тұрады. Және де осы палеолиттің өзі бізде ерте палеолит және кейінгі палеолит деп бөлінеді. Бұл жаңағыдай ерте палеолиттің жаңағыдай Алдове, Ашер, Мусте. Алдове дегеніміз бұл жаңағыдай біздің заманымыздан бұрынғы 1 миллион 800 мың. Ерте Ашер 800-140, Мусте 40-35. Осындай мысалға өз ішінен бөлінетіндері бар. Осыларды да мысалға мен мына кестенің барлығын беремін. Сіздерге маңызды айтылатын нәрсе бұл конспект жазыңыздар. Оның барлығын мен қазір айтқан қаншама мәліметті есте сақтай алмауларыңыз мүмкін, бірақ осылай кестеге түсіру арқылы сіздер естеріңізде жақсы сақтайсыздар. Ал енді осы кейінгі палеолитте бұл кейінгі палеолиттегі жаңалық, яғни ерте палеолитті айттық, кейінгі палеолиттегі бұл жаңалық саналы адам кейінгі палеолитте қалыптасты. Жаңағыдай саналы адам бұл Франциядан табылды және де алғашқы адамдарда рулық қауым деген пайда болды. Бұл кейінгі палеолиттегі адамның жеткен жетістігі. Енді алғашқы адамдардың кәсібіне келетін болса, жаңағыдай сіздер айттыңыздар, терімшілікпен және аңшылықпен айналысады адамдар деп. Және де олар мысалға үңгірлерде өмір сүрді. Сол кездегі адамдар қалай өмір сүрді? Мысалға тобырмен өмір сүрді. Неліктен адам тобырмен өмір сүрді? Неге адамдар жеке дара өмір сүрген жоқ? Тамақ көп табу үшін. Сосын жаңағыдай алғашқы адамдардың барлығы ол кезде бірге өмір сүрді. Себебі тамақты аулау үшін, яғни сол кездегі аңдар өте үлкен адамды, яғни гигантный аңдар болды. Оны бір адам жалғыз өзі аулай алмайды. Яғни оны топпен аулау керек, және де жаудан жаңағыдай сондай нелерден қорғану үшін жаңағыдай бизоннан дейміз, немесе бір қауіпті нелерден қорғану үшін барлығы топтап өмір сүрді. Барлығы үңгірде өмір сүрді. Ол кезде осы үңгірлердегі мысалға салынған суреттерден адамдардың қалай аулағандарын байқауларыңызға болады. Және де осы адамдардың енді алғашқы мекен еткен жері үңгір. Және де неге үңгірде өмір сүрді десеңіздер, себебі ол кездегі адамдардың, яғни санасының жеткені бұл үңгір болды. Осылайша адам этап-этаппен дамып келе жатып, өздері бір жаңа деңгейге, жаңа бір неге жету үшін осындай әртүрлі кезеңдерден өтіп отырды. Енді сол кездегі алғашқы адамдардың еңбек құралдары бұл тастан болды, сондықтан да бұл ғасыр тас дәуірі деп аталды. Яғни ерте палеолитке жататын құралдар бұлар тескіш дейміз, қырғыш дейміз. Осы әлем бойыншағы ең көне тас құралдар Африкадан табылған. Бұл яғни адамдардың алғаш рет Африкада өмір сүріп, тіршіліктің Африкада басталуы мүмкін деген дерекке сай еді. Яғни чоппер, чоппинг дегендер бұл ең алғашқы адамдардың қолданған көне тас құралдары. Содан кейін сіздерге мында көрініп тұр, екі жағынан соққылау арқылы шығару, монофаз, тасты соққылайтын, екі жағынан соққылау бифаз, бір жағынан монофаз деп аталады.
осындай андай қалай еңбек құралдары уже жетіліп келе жатыр. Алғашқы адамдар енді тастардан бір-біріне байланыстырып найза жасайды, немесе ол мен ана жануарларды өлтіру үшін, мысалы ары қарай тіршілік ету үшін осындай адамдардың өз ойларына, ана идея мен логикамен осындай құралдар дамып келе жатыр уже. Яғни алғашқы адамдардың қолданған заттары бұл яғни тастар, тастан жасалған құралдар. Содан кейін барып садаққа неге оларды келуін қазір айтамыз тағы да. Енді ежелгі палеолит дәуірінің археологиялық ескерткіштеріне келетін болсақ, бізде мысалға оңтүстік Қазақстандағы арыстанды, немесе шығыс Қазақстандағы шүлбеңгі дейміз, Маңғыстаудағы шақпағата. Мысалға қараңыздар, сіздерге картамен жұмыс жасап үйрену керек деп айтып жатыр, картамен жұмыс енгізіледі деп айтып жатыр, иә. Сондықтан сіздер мен сіздерге қазір картамен көрсетемін, сіздер мысалға қарап отырыңыздар. Мысалға қараңыздар, бірінші номерлі бізде Шақпақ ата, иә? Шақпақ атаны мен жаңа айттым, Маңғыстау өңірі деп. А Маңғыстау өңірі бізде картада мінекей көріп тұрсыздар, Каспий теңізінің жанындағы біз аумақты, облысты Маңғыстау деп айтамыз. Сіздерге Қазақстан картасын көздеріңіз жұмып тұрсаңыздар да жатқа білетіндей дәрежеге жетулеріңіз керек. Себебі картамен жұмыс енгізіледі деп жатыр, немесе әлде де мысалға қоныстарды жаттап алу үшін сіздерге мысалға картаны көздеріңізге елестетіп тұрып жаттасаңыздар өздеріңізге ыңғайлы болады. Арыстанды. Арыстанды бізде оңтүстік Қазақстанда міне тұр. Немесе сексеуіл дейміз. Сексеуіл бізде Қызылордада. Міне, көрсетіліп тұр. Немесе анадай Ботай дейміз, иә. Ботай бізде солтүстік Қазақстанда. Бізде мынаға Усть-Нарым дейміз, бұл Усть-Нарым шығыс Қазақстанда. Иә. Мына картаны білетін шығарсыздар шамамен. Мысалы өздеріңіздің туған жерлеріңізді білесіздер ғой. Біреуіңіз шығыстан болуыңыз мүмкін, біреуіңіз солтүстіктен болуыңыз мүмкін. Мен оны жақсы білмеймін ғой. Бірақ енді картаны мысалға мына бөлік бізде батыс Қазақстан деп аталады. Мынау оңтүстік. Мыналар мысалы орталық. Орталықта мысалға көп деген мысалға нелер кездескен, қоныстар. Енді мынау жаңағыдай солтүстік, шығыс және де жетісу деп тағы да бөлек келеді. Бұл сақтарға келгенде жетісуге аса бір мән беру керек боласыздар. Енді сіздерге сұрақ қояйыншы, осы тұрақ пен осы қоныстың айырмашылығы қандай? Тұрақ пен қоныстың айырмашылығы. Білесіздер ма? Құрметті оқушылар, сіздерге сұрақ қойылып жатырғанда барынша жауап беруге тырысыңыздар. Тұрақ пен қоныстың айырмашылығы. Тұрақ деген көшпелі болып өмір сүргендегі нелері, ал қоныстар деген отырықшылықтағы ма? Иә, жоқ, қоныста тұрақта сол кезде тас дәуірінде болды. Бірақ олар тұрақта адамдар ұзақ тұрақтап тұрмаған, яғни көп өмір сүрмеген. Ал қоныс дегеніміз, яғни төрт мезгілді, мысалы қысы жазы бойы мысалға қоныста тұрды деп айтады, иә? Мысалға қысы жазы бойы тұрған жерді қоныс деп атайды. Микрофондарыңызды айырып қойсаңыздар сұраққа жауап бергеннен кейін. Себебі бізге мешать ететін жақты. Жақсы. Келесі бізде орта тас ғасыры. Яғни біз палеолитті айттық, палеолиттегі қоныстарды көрсеттім сіздерге. Яғни мына картаны, осы Қазақстанның картасын сіздер көздеріңізбен жаттап алыңыздар. Қандай сұрақ қойсам да, қай жерден, мен әлі сіздермен жұмыс жасаймын ғой, сондықтан осыны естеріңізде сақтап үйреніңіздер. Мына мен ертең бір күні отырып қалып шеберді тауып бер дегенде маған тауып беретіндей, немесе жаңағыдай пенкиді тауып бер дегенде маған кәдімгідей көрсететіндей. Сіздерге әлі тапсырмалар болады, сондықтан да қазірден мен мына сайттың барлығын жіберемін, жұмыстанып үйреніңіздер. Себебі сіздер 1,5 айлық курсқа қатысып отырсыздар, сіздердің басты мақсаттарыңыз ОБТ-дан жоғары балл алу. Яғни осыған мысалға 7000 теңге төлеп, мысалы 5000 теңге төлеп қатысып жатсаңыз, сондықтан үлкен жауапкершілікпен қараңыздар. Менің де мақсатым сіздерден жоғары балл игеріп танатын оқушыны, тарихтан жақсы білетін оқушыны дайындап шығару. Сондықтан бір-бірімізге көмектесіп, бір-бірімізбен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасайық. Жақсы. Келесі. Ау. Осы кестенің бәрін сосын WhatsApp-тан жібересіз бе? Иә, жіберемін. Күнделікті жіберіп отырамын сіздерге. Конспект жазып отырасыздар.
Енді біздегі екінші палеолиттен кейінгі бұл мезолит. Яғни мезолит бұл 12-5 дедім. Бұл осыдан 13 мың жыл бұрын пайда болған. Мысалы мен нақты мәліметтерді көрсетіп кеттім, жерде мұздықтар еріді. Сіздерге айта кететін нәрсе, тас дәуірінде үлкен Нұрай деген қайта-қайта не жіберіп жатыр. Тас дәуірінде осыдан 100 мың жыл бұрын өте үлкен суықтық пайда болды, иә? Адам мұз болды. Мұз әлемдік бір не болды да, адамдардың барлық жер салқындады, мұз болды. Сол кезде ұлы мұздық дәуірі болды дейді ғой. Сол кездегі ірі аңдар сол уақыттарда өмір сүрді. Жаңағыдай мамонт дейміз, немесе бизон дейміз, немесе қандай бір ірі аңдар сол уақытта, яғни олардың үстері түкті болғандықтан олар салқын жерде өмір сүрді. Ал егер уже мезолитте жер беті ери бастады 12-13 мың жылдық бұрын, адамда уже қазіргіге ұқсас табиғат қалыптаса бастады. Тропикалық дейміз, күн уже жылы бастады. Ал ол жылы бастағандағы ыссылықты нені көтере алмай, ірі аңдар уже жоғала бастады жер бетінен. Бұрынғыдай топтап жүріп аулайтын аңдар азайды. Енді күн жылынды. Қазіргі бізге ұқсас қолайлы климат қалыптасты. Енді бұл садақ пен жебе пайда болуы және микролиттің пайда болуымен мезолит сіздердің естеріңізде қалу керек. Мезолит десе микролит пен садақты естеріңізде сақтап қалыңыздар. Себебі уже аңдардың бұрынғыдай аңдарда жүріп қуып жүріп ұстай алмайсың. Артынан жүгіріп жүруге уже жете алмайды адамдар. Сондықтан адамдар да уже садақты ойлап қалыптастырды. Садақты ату арқылы кішкентай аңдарды қомсаға өздеріне ұстай алады, иә, азық ете алады. Немесе микролит. Микролит дегеніміз, мысалға басында ұсақ тастары бар, тастарды айналдырып лақтыру арқылы жануардың аяғынан ұстап қалады, иә? Сондай. Микролит пен садақ пен жебе осы мезолитке тән. Осыны естеріңізден шығармаңыздар. Енді мезолиттің тұрақтарын сіздерге арнайы бердім мен жерде. Атбасар маңында Тельман, Қарағандыда Әкімбек деп, иә? Мысалы Маңғыстауда Қызылсу, Торғайда Дүзбай, Көкшетауда Виноградовка. Енді картаға салып үйреніңіздер. Мысалға Көкшетау примерно мысалға мына жерлерде, иә, мына жерде. Мына солтүстік болса, мына Көкшетау осы жерлерде, немесе жаңағыдай Маңғыстау, немесе Атбасар дейміз. Атбасар бізде орталықта болу керек. Осылай қандай картамен жұмыс жасап, қандай тұрақ болсын, қоныс болсын сіздерге келеді ғой. Сонда картаны ашып қойып іздеп қараңыздар. Примерно осы жерде болады ау деп практиковать етіп үйреніңіздер. Сонда естеріңізге более оқығаннан гөрі ізденіп қарасаңыздар естеріңізде қалады. Жақсы. Енді мезолит туралы сіздерге айтатын нәрсе осылар. Сіздердің естеріңізде сақтау керек нәрсе, мынадай сұрақ келіп жатса, ол мезолиттен осылар туралы келуі мүмкін. Енді келесі бұл үшінші жаңа тас ғасыры бізде неолит болды. Одан кейінгі бізде үшінші ғасыр. Назерке микрофоныңызды айырып қойсаңыз. Жаңа тас ғасыры неолит. Неолит бізде 5 және 3 мың жылдар бұрын. Яғни жаттап алыңыздар, палеолит 2,5-дан 2,6-дан 12-ге дейін, мезолит 12-ден 7-ге дейін, 5-ге дейін, ал жаңа тас ғасыры 5-ден 3-ке дейін. Жаңа тас ғасыры бұл 5-те 3 мың жыл бұрын. Неолитте бұл ең жақсы бір қалыптасқан нәрселер бұл тоқыма тоқу. Адамдар бұрын нені, мысалы, ине мен жіп ретінде қолданды алғашқы адамдар. Алғашқы адамдар иненің орнына не қолданды, ине мен жіптің орнына? Сүйек. Кішкентай сүйектен, ал жіптің орнына алтын шегін. Сіңір. Сіңірмен сүйек тоқылданды. Бұл енді алғашқы адамдардың сол кездегі қолданған нәрсесі, яғни киген киімі бұл аңның терісі. Яғни аңның терісін пайдаға асырып, өздеріне мысалға киім ретінде, иә. Ал енді бұл кездегі тоқыма тоқу десе енді неолит. Микрофоныңызды айырып қоясыздар ма, Назерке? Қазір өзім айырып тастаймын. Бұл және де екінші бір неолиттегі бір жақсы жаңалық бұл қыш құмыралар. Қыш құмыра, яғни көзе жасау дейді ғой.
қазіргі пайдаланып жүрген, қазірде әлі де бар ғой құшқымыра жасау деген. Бұл құшқымыра жасай басады. Қараңыздар, сұйық нәрселерді сақтау керек болды оларға. Сұйық нәрселерді құю керек болды, ішу керек болды. Ал оған енді адамға, мысалға, сұйық нәрсені қайда құйып ішеді, адам қолына құйып іше алмайды ғой. Осы кезде адамдарға уже құшқымыра жасау туралы ойларына уже логика келді. Адамдар осындай көзе жасаумен айналыса бастады. Енді және де тағы бір айта кететін нәрсе, бұл өндіруші шаруашылық пайда болды. Яғни табиғат бұрын мысалға, табиғаттың мысалға қалай жаңбыр жауса, адамдар табиғаттан көрген, е, мысалға Құдайдың қаһарына ұшырадық деген. Немесе отты жаққан кезде адамдар бұрын найзағаймен жаққанда сол отты өшіріп алмауға тырысқан, екінші найзағай болғанша. Ал мында неолитте уже адамдар табиғаттың несінен құтыла бастады. Өздеріне, яғни бір қалай жаңадан бір нәрселер жасап нестетті, дамып жатыр адам уже, байқасаңыздар. Енді неолит дәуірінде жаңадай тағы бір деңгей бұл дәнік күштердің пайда болуы, жер жыртатын нәрселердің пайда болуы, немесе егін оратын тас орақтар. Ал осыдан ақ адамдардың сол кездегі егін шаруашылығымен уже дамып келе жатырған байқайсыздар. Және де алғашқы адамдардың кен өндірісі дейміз, бұл неолитте пайда болды. Және осы алғашқы адамдардың, мысалға, адамды малды қолға үйрету дейді ғой, қазіргі жануарларды үйрету бізде қай кезеңде пайда болды? Адам малды қолға үйрету. Бұл мезолитте. Неолитте емес. Мезолитте пайда болды. Алғашқы адамдар сол кезде жануарларды үйрете бастады қолдарына. Оқушылар, сіздер сұраққа жауап беріп болғаннан кейін микрофондарыңызды автоматически әріп тастаңыздар. Себебі мына жерде маған кедергі келтіреді. Мен сіздерді өзім айырып тастап отырмын, бірақ менің ойымды бөліп жатырсыздар. Ал енді осы неолиттегі бір жақсы жаңалық десе, сіздер сонда қайсысын есте сақтайсыздар? Құшқымыра жасау, сосын деген тас өңдеу гүлденген кезі. Яғни жаңадай өндіруші шаруашылық дегеніміз, бұл жаңадай өнім алып отырады ғой адамның. Тамақты мысалға қамтамасыз ету үшін мысалға өсімдіктерден, мысалға өсімдіктерді өсіріп іріктеді, мысалға мынау жеуге жарамды деген сияқты. Тағы бір айта кететін нәрсе, бұл неолиттегі қоныстар туралы жақсы деректер бар осы кітаптарыңызда. Неолиттегі тұрақтар сол кездегі төрт топқа бөлінді. Бұлар бұлақтық, өзендік, көлдік, үңгірлік. Яғни зерттеушілердің дерегі бойынша бұлақтық дегеніміз бұлақтың қасында орналасқандықтар, өзендіктер өзеннің, көлдіктер көлдің, үңгірлер қасында орналасқандықтан осындай төрт топқа бөлініп жіктеген. Енді неолит тұрақтарына келетін болсақ, бұл жаңағыдай Шығыс Қазақстандағы Усть-Нарын, бағана мына картада болды. Усть-Нарын бұл Шығыс Қазақстанда, көріп тұрсыздар. Енді орталық Қазақстандағы Қарағанды және Зеленая Балка деген тұрақ. Міне, Қарағанды да осы жерде болу керек. Осылай қай ненің тұрақ, әрине тұрақ көп, шатысасыздар, оны да білем. Қай тұрақтан қайсы табылғандарын сұрайтын болсаңыздар, мүлдем шатасып кетесіздер. Тек сіздерге айтатын нәрсе, картамен ашып қойыңыздар, дайындалыңыздар, асықпай қарап іздеп, для интересі дейді ғой, өздеріңіз үшін. Ертең картамен тапсырма келсе, өздеріңіз дайын болатындай. Және де осы ең көне тұрақ бұл Қараүңгір. Орта оңтүстік Қазақстандағы, яғни сол кездегі мысалға адамдар сол үңгірде мекен етті деген, немесе мекен етуіне дәлел бұл олардан қалған құрал саймандары сол кездегі адамдардың. Және осы мезолитке келетін болсақ, мына неолиттен бұрын мезолит болды ғой. Мезолитте алғашқы адамдардың ең бөлінісі дейді ғой, адамдар мысалға екі топқа бөлінді уже. Әйел адамдар терімшілікпен айналысса, ер адамдар аңалауға барады деген сияқты. Немесе балалар, бұлар мысалға қариялар, ересектер, балалар деп. Сол кездегі балалардың осы мезолит бұл айтып жатырған. Мезолиттегі балалардың қариялар тобына өту үшін айтылғандай өтілетін бір дәстүр болды ғой, сол дәстүрді білесіздер ма? Сіздерге сұрақ болып келуі мүмкін. Бар.
бағыштау. Иә. Бағыштау, яғни экзамен ғой, былай жатқанда. Балалар өздерінің өскенін, қыздар өздерінің өскенін білдірту үшін мақсатында тапсырмалар, экзамен тапсырады. Мысалы, қыздар тере ме, тамақ пісіре ме, ал ер балалар, мысалы, садақ ата ма. Сондай, яғни, мезолитте сіздерге адамдар балық аулауды үйренді, сосын жануарларды қолға үйретті, садақ, микролит, сосын бағыштау. Осындай нәрселерді өздеріңізге примерін естеріңізде сақтап отырыңыздар. Ертең мысалға мен сендерден бағыштау қайын не дейді десеңіздер, міндетті түрде келесі сабақта мен сіздерден өткен тақырып бойынша сұрақ жауап аламын, иә. Ал енді тапсырмалар, арнайы тапсырмалар беріледі. Ол тапсырмаларды тағы да басқа апайларыңыз немесе мен өзім алып отырамын. Ол тапсырмалар бөлек. Енді осы неолиттегі археологиялық ескерткіштер бұл Қазақстан жерінде өте жақсы табылған. Мезолитте көп ескерткіштер жоқ. Себебі сол кездегі адамдардың мүмкін табиғат қолайсыздығына ма мүмкін, яғни әртүрлі себептер бар, соған байланысты мезолитте Қазақстан жерінде көп тұрақ жоқ, жаңағыдай Тельман, Атбасардан басқа. Ал енді неолитте мысалға Арал маңындағы Сексеуіл, Шығыс Қазақстандағы жаңағыдай Ушнарм, Қызылсу дейді, немесе Батыс Қазақстандағы Көктүбек, Сам. Мен сіздерге кітапта бары бұл Сексеуіл, сосын Қарынгүр, Ушнарм, осылар мысалы Явленка, Виноградовка дегендер байқап тұрсыздар ғой, уже орысша аттар солтүстік Қазақстанға келіп жатыр, иә. Мысалға Тельман, Виноградовка дегендер, осында Явленка дегендерді осылай логикаға салып ажыратып үйреніңіздер, егер де жатқа білмесеңіздер, өздеріңізге де жеңіл болады ғой. Енді бізде жаңағыдай палеолитті айттық. Палеолитте мысалы адамдардың дамуымен ерекшелендік. Мезолитті айттық, неолитті айттық. Енді бізде төртінші бұл өтетініз, бұл жаңағыдай энеолит. Байқасаңыздар, энеолит мына кестеде жоқ, яғни тас дәуірі деген кестеге кірмейді. Жақсы. Жаңағыдай енді бұл үш дәуірге кірмейтін, бізде қалғаны энеолит. Неліктен сіздерге сұрақ қойынша энеолит кірмейді деп ойлайсыздар? Неге тас ғасыры дегенге жатпайды? Тас дәуіріне жатады. Иә, яғни адамдар тек қана тасты емес, мысты қосымша игеруіне байланысты мыстас ғасыры энеолит деп аталды. Бұл энеолит шамамен 3000-1800 жыл бұрын. Бұл алғашқы адамдардың ең бірінші қолданған металы бұл мыс. Мыс дегеніміз бұл жаңағыдай сыңғыш келеді, сары түсті болып келеді деп айтады ғой. Мысандай тұрақты метал емес, яғни көп неге шыдай алмайды. Бірақ адамдардың алғашқы игеріп тапқаны бұл мыс. Содан кейін бұл бар, бұл ғасыр мыстас ғасыры болып аталды. Енді мыс өңдеуде бұл ең алғашқы тарихта айтады ғой, Қазақстан аумағында болуы мүмкін деген деректер бар. Яғни басқа жерлерде емес, неге именно Қазақстанда? Себебі Қазақстан жерінде полиметал кендерінің сол кезде көптеп кездесуі. Шығыс Қазақстан бізде түсті металлургиямен танымал. Сол кездегі мыстың Қазақстан жерінде болуы. Яғни байқасаңыздар, мыс адамға қалай келді? Адамдар тастарды мысалға оттарға салып жатырған кезде, немесе бір нәрсені жинап алып келіп отқа салып жатқан кезде, мыстың отқа түскен кезде өзінің пішінін өзгертетінін байқады. Яғни бұл тас емес. Тас мысалға пішінін өзгертпейді ғой, оны тек арнайы қашап, сосын барып, оны арнайы бір қиналып барып, одан құрал жасады адамдар ол кезде. Ал мыс жаңағыдай жұмсақ, иілгіш, икемге келе қояды. Одан мысалға әшекей бұйым жасаса да, мысалға қару жасаса да, өздеріне мысалы ыңғайлы болды. Қышыды жасаса да. Осылайша адамның тарихына, адамның даму кезеңіне мыс осылай келді. Енді ежелгі орталық Қазақстандағы бұл металлургия мен танымал. Металлургия бұл жаңағыдай мыс кен орындары тығыз орналасқан. Жезқазған жерінде
Жезқазған бұл мыстың отаны сол кездегі, қазір де бұрында, яғни сонау 3000 жыл бұрында Жезқазған жерде мыс болған, әлі де бар. Осы одан жасалған мысалы еңбек құралдарды адамдар қалыптастырды, яғни өздеріне қолданды. Енді жаңағыдай бір еңбек бөлінісі қалыптасқан, бұл жаңағыдай аталық ру орнай бастаған, бұл жаңағыдай мыстас ғасыры. Яғни еңбек бөлінісі дегеніміз адамдар және егіншілікке және малшылыққа екі түрге бөлінді. Адамдар не малшылықпен айналысады, не егінмен айналысады. Егін бізде мезолитте дамыды. Егін қалай дамыды десеңіздер, мысалы адамдар бір нәрсені теріп келе жатырған кезде жолдан түсіріп алады. Жолдан түсіріп алған кезде одан терім жаңағы тұқымнан тұқылдан бір тағамның өсіп шығуы немесе жаңағы бидайдың өсіп шығуы осыдан адамдардың егін пайда болды. Енді мыстас ғасырында адамдар екіге бөлінді. Яғни мал шаруашылығымен және егін шаруашылығымен айналысатын болып бөлінді. Жаңағыдай тағы бір айта кететін жай бұл теселі егіншілік дамыды. Адамдар енді жайлап-жайлап толық адам өздерін қамтамасыз ете бастады. Жануарсыз-ақ маңдай жануарларды ауламай-ақ, оны бағып қағу арқылы, егіншілік арқылы өсіру арқылы мысалға адамдар өмір сүруге болатын. Бірақ мал бағу егіншілікке қарағанда тиімді болды. Себебі тез өнім беретін болды. Әйтеуір малды сойып жеп алады. Мысалы егін сияқты оны күтіп баптап жүрмейді. Бірақ енді осындай патриархат келді. Бұл аталық ру дейді. Яғни ер адамдар сол кездегі қалай ер адамдардың билігі уже өсті. Қоғамдағы рөлі жоғарылады. Бұрын матриархат болды. Бұрын әйелдер барлығын шешіп отырса, енді ер адамдарға келді. Осылайша бірте-бірте ер адамдар әйелдерді ығыстыра бастады. Енді әйелдер тек қана үй шаруасымен шектелді. Ал ер адамдар мынадай басқа үйді асыраумен, осымен ер адамдар айналыса бастады. Енді тағы бір нәрсе бұл ер адамдардың жаңағыдай үстемдігі деген нұрайық тағы да кіріп шығып отыр. Яғни патриархат дамыған бұл энеолит. Және де осы энеолит кезіндегі тұрақтар туралы қазір тағы да толық айтамын. Мысалға қараңыздар, мыс энеолит деген кезде сіздер алғашқы мыстың табылуы, алғашқы металды еске түсіресіздер, еңбек бөлінісінің қалыптасуы, яғни егіншілік, мал шаруашылығы деп бөлінді, және аталық ру патриархаттың орнауымен байланыстырасыздар. Осы дәуірде болған тың жаңалықтар, сіздердің кітаптарыңызда айтылған жаңалықтар осылар. Енді сіздерге мында ботай тұрақтар туралы айта кетейін. Осы мыстас ғасырында энеолиттегі бір жаңалық бұл ботай тұрағы. Ботай бізде қай жерде мында қараңыздар. Сіздерге көрсетіліп тұр ғой. Санмен берілген. Мынау Қазақстанның қай аумағы? Солтүстік Қазақстан. Жоғары ғой, мына қараңыздар. Қазақстан мысалы бөлетін болсақ, төмен жағы оңтүстік болады да, жоғары солтүстік қой. Мына жақ енді шығыс пен батыс. Осылай, ботай. Ботай тұрағы туралы не естідіңіздер, білесіздер ма? Мысалға сіздерге айтылып жүр ғой, мысалға Назарбаевтың рухани жаңғыру деген еңбегінде осы ботай тұрақтары туралы айтылады. Неліктен ботай тұрағы біздің естімізде қалуы тиіс деп ойлайсыздар? Абыз әйелдермен қоса. Яғни жылқыны алғаш қолға үйреткен бұл ботайлықтар деп айтады. Яғни ботайлықтар болмаса, мүмкін яғни ботайлықтар деп айтады. Бұл осы жерде өмір сүрген адамдарды, сол кезде ботай тұрағы болғандықтан ботайлықтар деп атаған. Яғни алғашқы ботай тұрағының мерзімі шамамен 3-2 мың жыл бұрын. Яғни солтүстік Қазақстандағы жайық Ертіс өзендерінің аралығы. Жайық мына жерде, Ертіс мына жерде болса, осының ортасы міне ботай. Енді бұл тұрақтың жалпы аумағы бұл 15 гектар, яғни бір қала сияқты ғой, аумақты алып жатырған. Яғни тұрақтарда бұл тұрақтан 158 тұрғын үй пайда болған. Адамдар бұл кезде үңгірлерде емес, тұрақтар үйлерде өмір сүрді. Енді 158 үй, яғни қала сияқты ғой, енді сол кездегі бір ауылдық жер болуы мүмкін мысалға.
қазба жұмыстары кезінде бұл жерден найза табылған, жебенің ұштары табылған, және де пышақ, ине дейді. Осылар барлығы Ботай тұрағынан табылған. Енді ботайлықтар деген кезде сіздер алғашқы Евразия даласындағы атты жылқыны қолға үйреткендер. Бұл жаңағыдай сіздерге айтады ғой, себебі одан байқауға болады, 70 мың жылқының сүйегі табылған осы аумақтан, Ботайдың қонысынан. Жылқы өсірген, яғни бақташы алғашқы бір тайпалар дейді ғой, сондай. Және де сіздерге айта, инеолиттегі тағы бір тұрақ бұл Шебір. Шебір қай жерде орналасқан? Саған санмен берілген мына жерде. Шебір 14. 14 мына жерде қай жерде? Батыс. Батыс. Сіздерге мысалға жалпы мына аумақты батыс деп айтсам, мысалға мынау батыс Қазақстан, мысалға батыс, мынау Атырау, мынау Маңғыстау. Яғни Шебір тұрағы қай жерде десе, Маңғыстау. Бұл Шебір тұрағының танымал болуы, бұл жаңада инеолит дәуіріне тән болғандықтан, және де бұл сазбашылықтан жасалған, яғни түбі жұмыртқа тәрізді ыдыстардың болуы осы Шебірде болған. Яғни ыдыстарды әшекелеп сыртына сурет салуы, тарақ сияқты етіп, немесе сол кездегі адамдар ұлу қабыршақтарын мойындарына тағып жүрген. Бұл моншақтар сол кезде, яғни тегістелген, аккуратно барлық жасалған, мойынға моншақ сақтап тағылған. Неге, мысалға ойланыңыздар, моншақ, мысалға жаңағыдай ұлу қабыршақтарын неге, мысалға орталық Қазақстандағы адамдар мойындарынан табылмаған? Неге ол жақтан табылған жоқ? Неге именно Маңғыстаудан табылып тұр? Мысалға теңізге байланысты, мысалға осы жерде ұлу қабыршақтарын, сол кездегі мүмкін ол жақтағы бағалы нәрсе сол ұлу қабыршақтары болуы мүмкін. Осындай логикаға салып қарасаңыз, сіздерге мынандай: қабыршақ бізде Шебірде, жылқы Ботайда. Осылай жаттаңыздар. Инеолиттегі бір атақты қоныс дейміз ғой сол. Енді мына Усть-Нарым дегендер бұлар уже неолиттікі. Ал осы енді жалпы сіздермен осы тағы да айта кетейік, қорытындылайтын болсақ, енді жалпы тағы да талқылайтын болсақ, мысалы ерте палеолит 2.6-дан 140-қа дейін. Ерте палеолиттің өзі қанша кезеңге бөлінеді? Үшке бөлінеді. Алдубей, Ашель, Мусти. Да, ортаңғы палеолит деп тұр, содан кейін соңғы палеолит. Соңғы палеолитте адамдағы қандай жаңалық болды? Бағана айттым сіздерге. Соңғы яғни ерте соңғы палеолитке бөлінеді, соңғы палеолитте адамдарда кездескен қандай жаңалық? Құмыралар, және де құмыралар бұл палеолитте емес. Мен неолитті айтып отырмын. Ортаңғы кейінгі палеолиттегі болған жаңалық бұл саналы адамның дамуы. Рулық қауымның қалыптасуы. Адамдар бұрын тобырмен жүрді, осылай-осылай тайпа болды, содан кейін осылай тобыр, ру тайпа болу керек. Осылай адамдар уже бірлесіп адамның даму кезеңі. А мезолитте қандай жаңалықтар болды? Микролит, сосын садақ пен жепе. Мысықтардың еруі. Адамдардың алғашқы үй жануарларын қолға үйретуі, егіншіліктің дамуы, балық шаруашылығы, балық аулау деген мезолитте болды бұл. Мезолитте тағы бір жаңағыдай қазіргідей ұқсас климаттың қалыптасуы. Палеолитте мүмкін жердің беті салқын болған шығар, ал мезолитте уже тропикалық жаңағыдай өсімдіктер өсе бастады сондай мезолитте. Микрофоныңызды айырып қойсаңыздар. Содан кейін неолит. А неолитте қандай жаңалық пайда болды? Неолитте қыш құмыралар жасады. Тоқыма тоқу, аталы құрудың орнауы. Еңбек бөлінісі. Еңбек бөлінісі. Және аң терісінен кейін. Адамдардың тоқыма тоқуы. Ал енді сіздерге сұрақ қойын. Инотизация, яғни бағыштау қай ғасырда болды? Қай дәуірге тән?
Неолитке. Мезолитке. Мезолитте адамдар қариялар, ересектер, балалар деп үш топқа бөлінді. Ал ер адамның үстемдігі қай дәуірде болды? Неолитте. Неолитке келетін болсақ, қандай ерекшелікпен ерекшеленеді? Мыс, тас, мысты пайдаланды. Мысты пайдаланды және жылқыны ең алғаш болған. Енді сіздерге жауапты сұрақ қойын. Мен бағанадан бері айтып жатырмын. Усть-Нарын деп жатырмын. Усть-Нарын бізде қай жерде орналасқан? Шығыс Қазақстан. Осы картаны тағы да көрсетейін сіздерге, тағы да бір көздеріңізбен фотоға түсіріп алыңыздар. Қазір содан кейін мысалға қазір тапсырма, ой, сіздерге слайдты жіберемін ғой. Содан кейін де өздеріңіз жұмыстаныңыздар. Енді сол кездегі алғашқы адамдардың осы таным түсінігі қандай болды деп ойлайсыздар? Қандай мысалға адамдар сол кезде неге сыйынды сіздердің ойларыңызша? Қазіргіде ислам діні, Құдайға сену деген болған жоқ. Ол кезде адамдар неге табынды? Тотемизм болды, жануарға талынды. Және де адамдардың мысалға анимизм дейді, адамдардың мысалға наным сенімі, жаңағыдай жан мен рухтың барлығына олар табына берді. Мысалға олар мысалға жаңбыр жауса, күн күркіресе, бұл Құдайдың бізге жібер жатырған бір несі деп білді, иә. Сыны қорықты, иә, осылардан. Және де алғашқы адамдар мысалға тотемизм дейміз. Тотемизм не екенін білесіздер ма? Жануарға табыну. Иә, жаңағыдай жануарға табыну. Жаңағыдай өздерінің мысалға біреулері өздерін қасқырдан жаратылдық дейді, иә, түріктер. Біреулері мысалға үнділер өздерін сиырдан жаратылдық дейді. Аңқұстарға мысалға қасқырдың мысалға тісін тағып жүруі мойындарына. Осылар мысалға бізде тотемизм бар, яғни бойтұмары қылып тағып жүру дейді ғой. Және де бұл мысалға фетишизм деген болды. Бұл фетишизм деген сол кездегі адамдардың бір затқа, любой бір затқа оның бір құдіреті бар деп табынуы. Осының құдіреті бар деп табынуы. Содан кейін барып осындай жаңағыдай анимизм, тотемизм болғаннан кейін адамдарда уже жаңа бір қалыптасты, бұл аруақтар мен құдайларға сену пайда болды. Яғни құдайларға дегеніміз, яғни бұрын барлық адам жанды нәрсенің бәріне табынды. Бұрын бәрінен қорықты, мысалы сыйлады, иә. Енді бұлар күн мен айға сыйына бастады. Бізді жаратқан күн, ай, соларға құдай деп табынған. Яғни жерге, судың, әрбір бір өзеннің болсын, өсімдіктің өзінің бір иесі бар деп түсінген. Жаңағыдай қайтыс болған адам ары қарай өмір сүреді, яғни аруақ ары қарай екінші өмірін жалғастырады деп қасына мысалға заттарын көмген, атын бірге көмген, иә, немесе жаңағыдай құрбандық шалған соған арнайы. Сосын деген мысалға тазаттық деген білесіздер ғой, бұл анай күнге не санаған, табынып, ой, жаңбыр сұрап, жаңбыр сұрау мақсатында осындай тасаттық болған. Және де осы ежелгі адамдар өздерін мысалға бір желеп жебеп жүретті, мысалға ата бабаларының аруағына сыйынған. Сол кезден бастап енді мысалға қарасаңыздар. Енді жаңағыдай тағы бір нәрселер, бұл адамдардың мысалға ағаштан ойы, балшықтан немесе тастарды қашап пұттар жасай бастаған. Сол кездегі адамдар өздерінің, яғни аруақтарға сыйынып, олар бізді көріп тұрады, немесе аңға, бір адамға ұқсатып жасаған. Яғни сол кездегі адамдардың өздерінің малшылардың бір құдайы болады, егіншілердің бір құдайы болады, терімшілердің бір құдайы болады деп осылайша сеніп нәрсе жасаған. Енді осы сіздерге айта кететін нәрсе, жаңа тас ғасыры неолитпен, мыс тас ғасыры энеолитте адамдардың тағы бір ерекшеленген нәрсесі бұл өнер. Яғни адамзат өздері жетілді, жаңадай өмір сүре бастады, бұрынғыдай қиыншылықсыз күн, уже күннің өзі де оларға қолайлы болды. Адамдар мысалғадай өнер дегеніміз жаңадай саз балшықтан мысалға құмыраны жасаудың өзі өнер, иә. Сондай, яғни ескерткіштер жасау, пұт жасау, еңбек құралдарын әшекейлеу, оған бір нәрсені қашап салу, мысалы мойындарына алқа жасау, моншақ жасау дейміз. Мысалы мүсіндердің барлығын жасау, бұл өнер.
адамдарда осылай өнер қай ғасырда дамыды десеңіздер, мысалға тарихи деректерге сүйенсек, неолит пен энеолитте. Алғашқы мысалға қол өнер дамуы, иә. Осылайша адамдар өздерінің үйлерін, мысалға, күнделікті тұрмыста шұңқырды жасады, сұйықты құюға, және де осы жертөлелер пайда болды. Бұл адамдарда осы мезолитте болу керек. Жертөлелер пайда болды. Және де неолитте мысалға егінді орғаннан кейін оны сақтау үшін жаңағыдай құшқұмыраларға егін, мысалға құшқұмыраның ішіне мысалға нелер болады ғой, тұқымдарды сақтады. Неге адамдар жертөлені жасады? Неліктен адамға жертөле қажет болды? Яғни, білесіздер ма, жертөлені жерді қазып арнайы жасайтын бөлме сияқты? Тағамдарды сақтау үшін. Иә. Яғни адамдар сол кездегі ашып кетпеу үшін. Адамның уже логикасы дамыды. Уже мысалға тағам салқын жерде тұрса ашымайтынын білді. Осылайша адамдар бір жаңа бір қалай кезең дейміз ба, адамдардың уже миының өсуінің арқасы дейміз ба, осылайша адамдарда жаңа бір қажеттіліктер, қажеттілік болғандықтан ғана адамның миына сигнал жетіп барып жасады ғой бұның барлығын. Мысалға су ішкілерге суды ішу үшін терең ыдыс керек болды, оны жасады, қышқымырадан жасады. Немесе ана жануарға жете алмайтынын білді, оған оңай жету үшін садақ жасады. Аса бір қажеттіліктен туындаған нәрселер арқылы адамда бір жаңа құрал жабдықтардың, жаңа бір нәрселердің пайда болуы арқылы. Жалпы бүгінгі тақырып бойынша сіздерге түсінікті болды ма осы 3-4 дәуірді айттық қой? 4 кезең дейміз. Мысалы тас дәуіріндегі 4 кезең. Палеолит, мезолит, неолит, энеолит. Иә, түсінікті болды. Түсінікті. Оқушылар, қазір мен сіздермен онда осы тікелей сабағымызды аяқтаймын. Егер де сұрақтарыңыз болса, түсінбей жүрген тақырыптарыңыз болса, чатқа жазыңыздар. Мен міндетті түрде сізбен кері байланыс орнатамын. Сіздердің қазір номерлеріңізді арнайы сақтап аламын, сондықтан аты жөндеріңізді жазып кетіңіздер. Және де осы тас дәуірі бойынша мына слайдтардың барлығын жіберемін. Сіздерге арнайы бір күндер қойылады сіздерден үй тапсырмасын алуға.